Өңірге алматылық меймандар келді. Бүгін облыс орталығында Сағадат Нұрмағамбетов атындағы құрлық әскерлері әскери институтының өкілдері үгіт-насихат жұмыстарын жүргізді. Жиынға қаламыздағы 10-11 сынып мектеп оқушылары қатысты. Білім ордасының мамандары жастарды аталған мекемеге оқуға түсуге шақыруда. Институт басшылығының айтуынша, офицерлер қанатқа қағатын мекемеге қызығушылық танытып жатқан солтүстік қазақстандықтар аз. Қазіргі таңда онда бар жоғы 6 жерлесіміз білім алып жатыр екен. Бұған жалынды жігіттер мен олардың ата-аналарының білім ордасы жайлы хабары жоқтығы себеп. Ұлттық бірыңғай тестте негізгі 2 сабақ тыңдау керек. Ол физика, математика және физика география. Жалпы жиын балы 50 балдан төмен болмау керек. 50 балдан жоғары болса, баланың денсаулығы біздің басқарма құжаттарға, медициналық басқарма құжаттарына сәйкес әскери қызметке дайын болатын болса, барлық азамат келіп оқу түсулеріне болады және оқуларына болады. Оқу ұзақтығы 4 жыл. Оқыту тегін түрде жүргізіледі. Жастарға 3 мезгіл ыстық тамақ, киім-кешек беріледі. Сондай ақ 1-2 курс курсанттарына 10 мың, 3 және 4 курс жастарына 20 мың теңге көлемінде шәкіртақы беріледі. Оқуын аяқтаған лейтенанттар жұмыспен қамтылады. Жиын барысында мұны залдағы қыз жігіттер естіп білді. Әділхан Сейтенов қай мамандыққа оқуға түсетінін әлі шешкен жоқ. Жасөспірімнің қос салаға көңілі ауып жүр. Мне понравилось. Кездесу ұнады. Бейінді пән ретінде математика, информатиканы таңдадым. Болашақта IT немесе әскери салаға оқуға түскім келеді. Осы екеуінің біреуін таңдаймын. Институт мамандары тек солтүстікке ғана ат ізін салмады. Өңірімізге дейін олар Абай мен Павлодар облыстарында да үгіт-насихат жұмыстарын жүргізіпті. Алдияр Айтбаев, Ринат Шамшутдинов, МТРК.